Елде 51 су заңнамасын бұзу фактысы анықталды. Су ресурстары және ирригация министрлігінің бассейндік инспекция қызметкерлері жүргізген тексеріс нәтижесінде заң бұзушылық анықталған. Оларға қатысты 208 әкімшілік хаттама толтырылған. Нәтижесінде жалпы сомасы 8 миллион теңгеге айыппұл салыныпты. Қазақстан Республикасы су ресурстары және ирригация министрі Нұржан Нұржігітов су тұтынуды бақылауды күшейту үшін бассейндік инспекция штатын арттырдық деп хабарлайды. Айта кетейік, 2023 жылы инспекторлар су пайдаланушылардың су заңнамасының талаптарын сақтауы бойынша барлығы 40-қа жуық тексеріс жүргізген. Анықталған бұзушылықтарды жою бойынша 50 ұйғарым берілді. Су тұтынудың бақылауды күшейту үшін біз бассейн инспекция штатын 1,5 есе арттырдық. Олардың материалдық техникалық базасы да жақсартылатын болады. Сонымен қатар, жаңа су кодексінде бассейндік инспекцияларға қадағалы функциялар беруді қарастырдық. Ал кәсіпкерлік кодекс су ресурстарын басқару органдары жедел ден қою шараларын қабылдай алатын нормалар толықтырылатын болады. Алматы облысында туберкулез сырқатына шалдыққандар көбейді. 8,3%-ға өскен. Өткен жылы өңірде туберкулезден 10 науқас көз жұмған. Бүгінде бұл дерттің белсенді түрімен 657 адам есепте тұр. Оның ішінде 506 адам амбулаторлық, 151 адам стационарлық ем қабылдауда. Облыста өткен жылы 570 мыңнан аса адам флюорографиялық тексеруден өткен. Нәтижесінде 177 науқас оң нәтижесі анықталыпты. Қазіргі уақытта Алматы облысында 8 джин эксперт аппараты жұмыс істейді. Бұл құрылғы ауруды ерте анықтауға көмектеседі. Құрылғылар Жамбыл, Қарасай, Райымбек, Еңбекші Қазақ, Іле, Ұйғыр аудандарында Қонаев қаласының орталық ауруханаларында орнатылған. Облыстық деңгейден жоғары көрсеткішті Іле, Балқаш аудандарында тіркеліп отыр. Балалар арасында сырқаттанушылық 1,16 есе өскен, 17-ден 29 жағдайға дейін және жасөспірімдер арасындағы сырқаттанушылық 9 жағдайға төмендеді, 13-ден 22-ден 13-ке дейін. Жалпы балалар арасында әсіресе сәбилер арасында сырқаттанушылықтың болуын бірден бір себебі, яғни перзентханада БЦЖ екпесінің алмауы болып табылады. Өзінің белсенді түрімен есепте 657 адам анықталып, оның ішінде 506 адам амбулаторлық, 151 адам стационарлық ем қабылдауда.